Неліктен ежелгі Грекияны демократияның отаны деп атайды? Біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта ежелгі Грекияда біртұтас мемлекет болған жоқ. Грекия өз алдына дербес шағын қала мемлекеттерден, полистерден тұрды. Афиныдағы билік аристократияның, яғни ақсүйектердің, қоғамның биік дәрежелі бөлігінің қолында болды. Аристократтар жекеменшікті еленіп, білім алуға құқылы болды және мемлекетті басқару ісіне қатысатын. Қарапайым халық демос ауыр жағдайда өмір сүрді. Біздің заманымыздан бұрынғы 6-шы ғасырда Афиныда демократия орнатылды. Демократия – мемлекетті халық басқаратын биліктің түрі. Демократияның негізін қалаушы Салон болатын. Салон – ежелгі грек данышпаны, атақты саясаткер, реформатор. Архонт – басқарушы ретінде сайланған Салон – борышқорлық құлдықты жойды. Ол мемлекеттік қаражаттың есебінен басқа елдерге құлдыққа сатылған шаруаларды қайта сатып алды. Салон жер иеліктерінің көлемін шектеуді талап етті. Афиныдағы биліктің ежелгі органы Ареопаг болды. Алғашқы құрылғанда оның құрамына тек аристократия ғана енетін. Олар қоғамның барлық маңызды мәселелерін өзара ақылдасып шешті. Біздің заманымыздан бұрынғы 5-4 ғасырларда Афиныда жоғарғы өкімет билігі халық жиналысы қолына көшті. Ол айына 4 рет шақырылды. Халық жиналысына мемлекеттік мәселелерді шешуге 500-дік кеңесі көмектесті. Халық жиналысына тек азаматтар ғана қатысты. Азаматтардың қатарына ата-анасының екеуі де, яғни әкесі мен анасы афинылықтар болып саналатын Афины тұрғындары жатқызылды. Афиныдың өмірінде ерекше орын алған тұлға Перикл болды. Периклды бірінші стратег қызметіне 15 рет сайлаған. Оның тұсында Афины өзінің шарықтау шегіне жетіп гүлденеді. Афины жеріне басқа аймақтардан қоныстанып келген адамдарды метектер деп атады. Олар азаматтардың құқықтарына ие бола алмады. Афиныдағы құқығы жоқ адамдар құлдар болды.